Баршаңызға сәлем, достар! Сіздермен Алуа. Пісіруді қажет етпейтін, жасалу жолы өте оңай Малибу салатының рецептімен бөлісетін боламын. Видеом соңына дейін қарап, каналыма тіркелмеген болсаңыз тіркеліп, жанында тұрған қоңырауша белгісін басуды ұмытпаңыздар. Малибу салат кез келген дастарханның дәмін, сәнін келтіретін салат, өте оңай. Ең алдымен қиярымызды төрт бұрыштап турап алатын боламыз. Мен бір порциялық салат жасап жатқандықтан бір қияр қостым. Сіздер 2 немесе 3 қияр қоссаңыздар болады. Және сыр, колбаса турап қоссаңыздар болады. Мен енді кезекте помидорымды дәл солай төрт бұрыштап турап қосатын боламын. Кукурузымызды қосамыз. Енді кезекте қытырлақ нандарымыз, яғни кирешкиларымызды қосамыз. 1,5 қасықтай майонез қостым. Кішкене тұз қосасыздар. Мінекей, Малибу салатымыз айтқандай өте оңай салат дайын болды. Ас болсын, сіздер де осылай жасап көріңіздер. Өте оңай жасалу жолы. Сіздермен болған Алуа. Келесі видеомда кездескенше.